Қайырлы кеш көрермен, Ұлттық арнаның тікелей эфирінде ақпарат. Ақпараттар легімен студияда Ләйлә Дулатқызы, Сурда аудармада әріптесім Шырын Жанғабыл. Алдымен аңдатпа. Дәргерлерден зардап шеккендерге өтемақы төленуі мүмкін. Ал медицина мамандары қате жіберсе, қандай жаза қолданылмақ? Түркістан өңірінде үш ауылдың жұрты 30 жылдан бері таза суға жармай отыр. Тіршілік нәрін Өзбекстаннан келетін арықтан алуға мәжбүр. Тек ол егінге ғана, ішуге емес. Алматы облысында 100-ден астам отбасы сатып алған жер телімдеріне үй сала алмай отыр. Оларға баспана тұрғызуға не кедергі? Мәселенің мән-жайын мен Нұрсұлтан Тілекте санықтап көрдім. Бүгін Орталық Азия медиа форумы аяқталды. Шарада қандай өзекті мәселелер көтерілді, қандай танымал тұлғалар сөз сөйледі. Бұл туралы мен Серік Селеубайұлы айтып беремін. Осы және өзге де ақпараттар жайында толығырақ. Қазақстан президенті мемлекеттік сапармен Өзбекстанға барды. Сапар аясында екі елдің басшысы келіссөз жүргізіп, сауда-экономикалық, көлік-транзиттік ынтымақтастықты одан әрі нығайтуды жоспарлап отыр. Биыл он айда екі елдің сауда айналымы 4 миллиард доллардан асқан. Бүгін сонымен бірге ел астанасында екі елдің кәсіпкерлері жүздесіп, туризм, ет экспорты, құрылыс саласына қатысты келісімге қол қойған. Ташкенттен әріптесі Мағырке Бектас баяндайды. Ташкент халықаралық әуежайында мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаевты Өзбекстан президенті Шавкат Мирзиёев қарсы алды. Қазақстан президенті 2019 жылы сәуірден кейін Өзбекстанға екінші рет мемлекеттік сапармен келіп отыр. Екі ел қарым-қатынасының дамуында президенттердің халықаралық алаңда тұрақты диалог орнатуы да ықпал етті. Мысалы, биыл күзде тараптар 4 мәрте түрлі саммитте бас қосса, соңғы рет қарашада Самарқанда өткен түркі мемлекеттері ұйымының саммитінде жүздескен еді. Бүгін президент Ташкент қаласының Янги Өзбекстан саябағындағы тәуелсіздік монументіне гүл шоғын қойды. Қасым-Жомарт Тоқаевтың мемлекеттік сапары кезінде Ташкентте Қазақстан мен Өзбекстанның өңіраралық бизнес-форумы өтіп, тараптар ортақ жобалар бойынша 40 келісім шартқа қол қойды. Сауда және интеграция министрі Серік Жұманғариннің сөзінше, бүгінгі дейін Қазақстанның Өзбекстанға салған инвестиция көлемі 560 миллион долларға жеткен. Енді елдегі Қазфосфат компаниясы өзбекстандық әріптестерімен бірге келер жылы Ферғана мен Науаи қаласында минералды тыңайтқыш өндіретін зауыт салады. Қазақстан президенті 2019 жылы Өзбекстанға мемлекеттік сапары кезінде шекарада Орталық Азия халықаралық сауда орталығын құру туралы айтқан. Бұл әсіресе қазір қиындап кеткен трансшекаралық сауда мәселесін шешуге ықпал ете алады. Енді жобаның қалай іске асатынын министр Серік Жұманғариннен сұрадық. Ертең мемлекет басшыларының көзінше біздер осы келісім шартқа қол қоямыз. Ертең құрылысқа жол беретін боламыз. Жызақ өңірі біздің Қызылорда өңірімен, Түркістан өңірімен, Науаи өңірі қарым-қатынасы, қазір өңіраралық қарым-қатынастары дұрысталып отыр. Сонымен бірге агро салада алыс-беріс көлемі артып, биыл ет экспорты шамамен 15 мың тоннаға жеткен. Енді Ауыл шаруашылығы министрлігі тірі малды шетелге сатуға басымдық береді. Осы сапар аясында арнайы ереже бекітіледі. Экспорттың көбін Өзбекстанға бағыттауды көздеп отыр. 60 мың бастай ірі қара малдың, 120 мың бастай ұсақ малдың 3D шығару, экспортқа шығару мәселесінде де қарастырып жатыр. Ол енді өзіміздің осы жылды алатын болатын болса, жаңа осы жылда келген төлдің бір 5-7% ақ. Сол себептен өзге ішкі нарықтарда да бағалар бізге қатты әсер етпейді, бағаны өйткенде де өсуіне алып келмейді деп жоспарлап отыр. Құрылыс саласында да екі ел соңғы жылдары ортақ істі қолға алған. Мұнда да Қазақстанның Өзбекстандағы жобалары көш бастап тұр. Әсіресе кәсіпкерлердің 3 жыл бұрын бастаған бизнес арқылы Ташкентте тұрғын үй құрылысы қарқын алған. Салада жұмыс істейтін азаматтардың тең жартысы қазақстандық. Қазақстан Өзбекстанға қарағанда біраз алдында. Бізді қазір 220-ті инсан ішлейді. Шындан ярмы Қазақстандан келген, ярмы Өзбекстандік. Ва 3 yıl içinde 100 milyon dolardan artık iş yaptık.
Туризм бойынша бірлескен жобалар бар. Мысалы, Түркістан қаласы мен Самарқан, Ферғана бағыт арқылы әуір рейстерін ашу жоспарланып отыр. Бұған Өзбекстан тарапы қызығушылық танытқан. Жауаптылардың айтуынша, бұл Қазақстанға келетін туристерді тағы 25%-ға көбейтуге себеп болады. Екі жақты қостыратын бір туристік бағыттар, маршруттарды әзірлеп жатырмыз. Осы туристік бағыттар бойынша біз екі жақты тур операторлардың арасындағы қол қойылатын болады. Бұл дегеніміз осы Түркістанға келген туристер осы бір маршрут арқылы Самарқандты да көріп шығуға мүмкіндіктері болады. Тура сондай арғы беттен Самарқандқа келген туристер. Тағы бір айта кететін жайт. Қазақстан мен Өзбекстанның ынтымақтастығы, сыртқы саясаттағы ұстанымы тек екі елдің емес, Орталық Азияның қауіпсіздігіне тікелей ықпал етеді. Әсіресе Ауғанстандағы жағдай, қару-жарақтың заңсыз тасымалы, есірткі саудасы секілді мәселелерді президенттер ортақ саяси алаңдарда жиі айтып жүр. Сондықтан бұл сапар экономикалық байланыс тұрғысынан ғана емес, аумақтық қауіпсіздік жағынан да маңызды болмақ. Ақерке Бектас, Жаслан Жақсай, Аршын Ахмет, президент телерадио кешенінің көмегімен ұлттық арна Ташкент. Жалғастырамыз, бүгін екі күнге созылған Орталық Азия медиа форумы өз мәресіне жетті. Алыс жақын шетелден келген медиа саласының мамандары өңірдегі өзекті мәселелермен қатар жаңа мүмкіндіктерді қолдану жолдары туралы айтты. Әріптесім Серік Селеубай тарқатады. Орталық Азия медиа форумының екінші күні халықаралық ұйымдардың ынтымақтастықтағы рөлі туралы панельдік сессиямен басталды. Одан кейін жасанды интеллекті медиада қолдану жайы сөз болды. Ресейден келген IT маман Алексей Дральдың сөзінше, жақында бақтағы кей маманның орнын роботтар басады. Благодаря развитию современной технологии. Технологияның дамуы бізге медиа саласындағы қарапайым тапсырмаларды машинаның көмегімен орындауға мүмкіндік береді. Мысалы, қолда бар ақпаратты өңдеп шағын текст жазу немесе түсірілген видеоны өңдеу роботтың қолынан келеді. Алдағы 2 жылда бұл медиа салаға дендеп енеді деп ойлаймын. Форумның түстен кейінгі бөлігінде де Орталық Азия елдері үшін өзекті мәселелер сөз болды. Оның ішінде медиа саласындағы әйелдер панельдік сессиясын ерекше атап өтуге болады. Мұнда сарапшылар азаматтық қоғамды дамытудағы гендерлік теңдіктің рөлі туралы айтты. Очень часто люди недооценивают. Адамдар білімнің, қоғамның, оның ішінде қыздардың дамуына қосатын үлесін дұрыс бағалап жүрген жоқ. Өйткені мектепте оқыған қыздың өзі саналы шешімдер қабылдап сауатты өмір сүреді. Денсаулығына, отбасына жауапкершілікпен қарайды. Бұл ойдан шығарылған дүние емес. Бұны статистика дәлелдеп отыр. Шарада бүркітші қыз Айшолпан туралы жазылған Игл Хантерес кітабының таныстырылымы өтті. Жиналғандарға автор Лиз Уэлш туындысы туралы айтып берді. Соңғы сессияларда медиа саласындағы білім беру қалай өзгеру керегі талданды. Онда Ұлыбритания, Германия, Нидерландыдан келген сарапшылар өз ойларын ортаға салды. Серік Селеубайұлы, Бахтияр Омаров, Қазақстан ұлттық арнасы. Орталық Азия медиа форумы аясында түрлі шеберлік сағаттарда өтті. Мәселен, бүгін Пулитцер сыйлығының лауреаты, бұрынғы фотожурналист Люхен Шинг дәріс өткізді. Оған ақпарат және қоғамдық даму министрі Дархан Қыдырәлі мен түрлі телеарна, газет, журналдардың басшылары, журналистер мен оператор, фотографтар қатысты. Оларға Люхен Шинг өзінің өмірі мен еңбек жолы жайлы баяндап, жетістікке жетуге қатысты ойларымен бөлісті. Әрі елімізге алғаш рет келген ол Қазақстан жақсы әсер қалдырғанын айтып, медиа форумның жоғары деңгейде өткенін жеткізді. Елордада Алтын Тұғыр ұлттық сыйлығының иегерлері марапатталды. 9-шы мәрте ұйымдастырылып отырған шарада көкпар, бәйге, садақ, аударыспақ, теңгелу, асық ату, тоғызқұмалақ, құсбегілік және жыл жаңалығы аталымдары бойынша үздік спорт саңлақтарымен жаттықтырушылары анықталды. Шараға Қазақстан Республикасы парламент мәжілісінің төрағасы Ерлан Қошанов, Қазақстан Республикасының мемлекеттік кеңесшісі Ерлан Қарин, сондай-ақ зиялы қауым өкілдері мен спортшылар, жаттықтырушылар қатысты. Жобаның мақсаты ұлттық спорт саласындағы үздіктердің мерейін көтеріп, ел намысын асқақтатып жүрген азаматтардың есімін ардақтау. Мыңдаған біз іс шара өткізіппіз осы биылғы жылдың өзінде. Солардың басым көпшілігі руханиятқа, осы ұлттық құндылықтарға, соларды қолдауға арналған іс шаралар екен. Бұл байқаудың орны ерекше, ұлттық құндылықтарымызды тағы бір деңгейге көтеруге, жігіттеріміздің намысын оятуға, жастарымызды ынталандыруға қажетті үлкен жоба. Сондықтан бұл жобаны да біз болашақта Аманат партиясы қолдайтын боламыз. Елімізде 12-ші желтоқсанды алаш күні ретінде мемлекеттік деңгейде атап өту қажет. Мәжіліс отырысында Берік Дүйсенбинов үкіметке жолдаған депутаттық сауалында осындай ұсыныс жасады. Ол 1917 жылы 5-12 желтоқсан аралығында Әлихан Бөкейхан алаш республикасы үкіметінің төрағасы болып сайланғанын және қазақ мемлекетін құруға ұмтылған ұлт қайраткерлерінің рөлін ерекше атап өту қажеттігін айтты. Тарих тағылымын өскелең ұрпаққа насихаттау мақсатында алаш республикасының құрылған күнін
алаш күні деп белгілеуді сұраймыз, деді депутат. Биыл Алаш Республикасының құрылғанына 105 жыл толды. Естеріңізге сала кетейін, 29 маусымда Ақжол фракциясы бұл датаны мемлекеттік деңгейде атап өтуді талап еткен депутаттық сауал жолдаған болатын. Алайда үкімет бұл мәселені өкілетті министрліктерге тапсырғаны туралы жүре жауап берген болатын. Сонымен өкінішке орай бұл тарихи дата тағы да атаусыз қалды. Жұмыс барысында адам өліміне әкеп соқтырған іс-әрекеттері үшін медицина мамандарын жазалау шаралары жеңілдеуі мүмкін. Бүгін мәжілісте бұл туралы заң жобасы мақұлданды. Пациентке ауырлығы орташа зиян келтірсе, 200 айлық есептік көрсеткішке дейін айыппұл салынады, қоғамдық жұмыстарға тартылады, немесе 50 тәулікке дейін қамауға алынады. Адамға ауыр зиян келтірсе, 3000 айлық есептік көрсеткішке дейін айыппұл салу, 3 жылға бас бостандығын шектеу көзделген. Дәрігердің кінәсінен пациент қайтыс болса, 3 жылдан 7 жылға дейін бас бостандығынан айыру жазасы қарастырылған. Өздеріңізге белгілі халық денсаулығы денесіне ауыр орташа жарақталып келген болса, міндетті түрде қылмыстық қудалы органмен қылмыстық іс қозғалады, тергеледі, сараптама тағайындалады. 317 баптың 3-ші 4-ші бөліміне келетін болсақ, бұл жерде кісі өліміне алып келетін зардаптар. Бұл жерде әрине біздің позициямыз нақты. Бұл жерде жария түрінде қылмыстық істі жүргізу керек, себебі адамның өмірі бұл мемлекетіміздің аса үлкен құндылығы, сол үшін бұл жерде кез келген факт бойынша қылмыстық іс қозғалып, тиісті өзінің бағасын алуы қажет. Сонымен қатар, енді дәрігерлерден зардап шеккен науқастарға өтемақы төленуі мүмкін. Денсаулық сақтау министрі Ажар Ғиният 2018-2020 жылдары жеке және заңды тұлғалардан 14123 өтініш түскенін айтты. Оның ішінде жыл сайын 300-ге жуық іс медицина қызметкерлерінің кәсіби міндеттерін тиісінше орындамауына қатысты қозғалады. 2025 жылға дейін халықты 100% ауыз сумен қамту керек. Алайда жүйесіз тірлік, жосықсыз жоспардың кесірінен бұл меже орындалмауы мүмкін, дейді мәжіліс депутаттары. Себебі бірқатар өңірлерде су тартуға бөлінген миллиардтаған қаржы игерілмей, тіпті кейбір елді мекендерде барлау жұмыстары жүргізілмеген. Кесірінен ауыл халқы ондаған жылдар бойы ауыз суға жармай келеді. Тілшіміз Айнұр Ақпаева тарқатады. Келес ауданына қарасты Ақжол мен Қауыншы елді мекендерінде 6000-нан аса халық бар. Бірақ екі ауылдың жұрты 30 жылдан бері таза суға жармай келеді. Осыдан 10 жыл бұрын 100 миллиондай қаражат бөлінгенмен барлау жұмыстары дұрыс жүргізілмей, бюджеттің ақшасы желге ұшты. Былтыр 900 миллион теңге тағы бөлінді. Бірақ 10 жыл бұрынғы кемшілік тағы қайталанып, жер астынан су шықпады. Сараптама берген тереңдікте су дебиті ондай көлемде анықталған жоқ, шындығын айтқанда. Сараптамаға 3 жыл беріледі. Кепіл мерзімі 3 жыл беріледі. 3 жыл кепіл мерзімі 2018 жыл өтіп кеткен. Кепіл мерзімі өтіп кеткен біле тұра жауапты басқарма мердігерге миллиондаған ақша бөліп, су жүргізуге тапсырыс берген. Алайда жерді 800 метрге дейін қазғанмен таза суға қарық болған халық жоқ. Тұрғындар кеңес одағы тарқағаннан бері Өзбекстаннан келетін арықтан су ішіп отыр. Оның өзінде қыста тіршілік нәріне зар боп қалады. Соңғы 20 күннен бері каналдан су ақпай, жұрт көрші ауылдарға сабылып жүр. Тек ол егінге ғана. Ішуге емес, бірақ соны ішіп атырмыз біз. Амал жоқтан соны құйдырып алады, халықтың қалтасы көтермейді. Мердігердің мардымсыз тірлігінен мезі болған көпшілік көшемізді қайта-қайта қазып, берекемізді алды деп ашынады. Бірінші бригада жазда қазып-қазып тастап кетті жартысына. Анау көпірікті бұзып тастаған. Не то что машина, даже уже балдарды көтермей атыр. Тарыққан жұрттың мәселесі мәжілісте де қаралды. Депутаттардың айтуынша, биыл ауыз суға деп бөлінген 32 миллиард теңге игерілмей қалған. Ал Түркістан, Жамбыл, Қарағанды және Алматы облыстарындағы 28 ауылда суды іздестіру барлау жұмыстары тіпті басталмағанда. Орталықтандырылған жүйесіне қосуға жоспарланған 127 ауылдың 300-інде 97-сі ғана ауыз сумен қамтамасыз етілуі мүмкін. Қаражаттың игерілмеуіне байланысты 30 ауылда жоспардың орындалмауы болжанып отыр. Сондай ақ 100-ден аса ауылда жобалау сметалық құжаттары мүлде дайындалмаған. Осы олқылықтар жойылмайынша 2025 жылға дейін ауыл аймақты түгел ауыз сумен қамтимыз деген жоспар тек қағаз күйінде қалуы мүмкін деген халық қалаулылары үкіметтен жұмысты ширатуды талап етті. Айнұр Ақпаева, Еркін Оразбаев, Қазақстан ұлттық арнасы, Түркістан облысынан.
Ал Алматы облысында 100-ден астам отбасы сатып алған жер телімдеріне баспана тұрғыза алмай отыр. Себебі аталған массивті пайдалануға шектеу қойылған. Сондай-ақ оның бұрынғы иелері сотқа шағымданып, жерді меншігіне қайтаруға ниетті. Нұрсұлтан Тілектес тараптарды тыңдады. Қолымызда көсекті заңды. Кез келген мекеме орынға бар тексерткенде бұның заңды, дұрыс. Ешқандай қаралық жоқ дегенді барлығы анықтап берген. Қарасай ауданына қарасты Райымбек ауылдық округінің тұрғындары тамыз айында жаңа тұрмыс елді мекенінен 5 сотықтан жер алған. Арадан бірнеше ай өткен, бірақ әлі күнге үй сала алмай отыр. Қарасай ауданының жер басқарудағылар сол рұқсат қағазды да бермей отыр. Бұда не сыр бар? Бұл әзір бізге жұмбақ. Өзім квартирада отырамын, жас семьямын, жаңадан туған балам бар, қазір квартирадан. Енді Алла қаласа, мен көктемде бұл жерге қандай болса да үй салуым керекпін. Үйсіз жүрмін қазір. Барға жиған тергеме бұл жерден жер алдым. Тұрғындар жердің сотығына 1 миллион теңгеден төлеген. Араларында несие алып, шығынға батқандар да бар. Айдана Қалыбекқызы үй салып, ауыл шаруашылығымен айналысамын деген мақсатпен 6 гектар жер алған. Қолында барлық құжаты болғанмен, заңды түрде учаскеге иелік ете алмай отыр. Акиматқа барып жаңағы письменнен заңды түрде жазасың ғой, хат. 15 күн күтіңіз, 10 күн күтіңіз, 35 декабря жазып жатырмыз, но ешқандай бір оперативный реагирование жоқ та, вот максимально сколько надо ждать, столько ждите деп отыр. Жаңа Тұрмыс ауылында орналасқан жер массиві 2002 жылы елді мекендегі ірі кәсіпорында еңбек ететін жұмысшыларға үлестірілген. Дегенмен кәсіпорын жабылған соң жер талан-таражға түсіп, ақыр соңы жекеге сатылып кеткен. Қазір сол жұмысшылар өздеріне тиесілі жерлерін талап етуде. Қаулдар тұр, қолдарына шешімдер тұр, 8 соткадан бергендігі туралы. Но содан қарамастан өтірік айтып, бүткіл халыққа жаңа жерлерді сатады. Даже 3 соткадан, 5 соткадан, 8 соткадан кесіп ақшаларын шығарып сатқан. 10 жылда дау бітпеген жерге қатысты биыл көктемде облыстық жер ресурстарын басқару департаменті бірқатар заң бұзушылығы анықтаған. Тиісінше аудандық сот тарапынан оны пайдалануға шектеу қойылған. Десе де тамыз айында 60 гектардан астамы сатылып кетеді. Бұл базаға енбей қалған жер телімдері дейді аудандық прокуратураның аға прокуроры. Айтуынша жерді саудаға салғандар анықталыпты. Ол кісілердің бәрінің аты-жөндері анықталды. Ол кісілерді біз сұраған кезде ол кісілердің айтуы тура жер иелері сияқты. Мен анадан сатып алдым, мен мынадан сатып алдым деп. Сол себептен бізге қазір толығымен бұл жерде талдау жүрмесін жүргізу керек. Қай жерден шықты бұл? Кімнен кімге сатылды? Бұл жалпы негізі бұл адам кімнің адамы? Қазір 274 гектардың 64 гектарына қатысты сотқа талап арыз жолданған. Жер үлескерлерге беріле ме, немесе оны сатып алғандардың меншігінде қала ма? Қос тарапқа да сот шешімін күтуден басқа амал жоқ. Алматы облысынан Нұрсұлтан Тілектес, Ерболат Қуаныш, Ұлттық арна. 7-20-25 бағдарламасының мерзімін ұзарту баспана бағасын шарықтатып жіберуі мүмкін. Неліктен? Экономика айдарында әріптесім Душан Маратұлы айтсын. Рахмет, Ләйлі. Бағаның көтерілуіне сұраныстың артуы себеп болуы мүмкін. Алдағы топтамада толығырақ. 30 мыңға жуық мемлекеттік қызметкер декларация тапсырмаған. Мемлекеттік кірістер комитетінің төрағасы табысы мен жеке мүлкі жайында есеп беруге асықпаған қызметкерлерге жаппай ескерту жолданғанын жеткізді. Данияр Жанәлініфтің айтуынша, биыл мемлекеттік қызметкерлер декларация тапсыру керек болған. Оған сай 570 мыңға жуық адам табысы мен жеке мүлкі жайында есеп берді. Бірақ жыл аяқталып қалса да 30 мыңдай қызметкер бар дүние мүлкін жариялауға асығар емес. Егер олар ескертуге құлақ аспаса, 61 мың теңге айыппұл төлейді. Ал келесі жылдан бастап осы мемлекеттік қызметкерлердің мобильді аударымдары бақылауға алынады. Егер ақша аударымдары айына 100-ден асып, 3 ай бойы қайталанса, бұл жайлы мәлімет бірден мемлекеттік кірістер комитетіне түспек. Сөйтіп тиісті тексерулер жүргізіледі. Ал 2024 жылдан бастап квазимемлекеттік сектор қызметкерлері мен кәсіпкерлердің аударымдары бақылауда болады. 2025 жылдан барлық азаматтардың онлайн қаржылық операциялары қадағаланады. Қаржы министрлігі осы арқылы көлеңкелі бизнеспен күреспек. 7-20-25 бағдарламасының мерзімін ұзарту баспананың қымбаттауына келеді. Қолданбалы экономикалық зерттеулер орталығының сарапшылары осындай болжам жасап отыр. Айтуларынша, қазір пәтерге сұраныс азайып, баға тұрақталып келеді. Енді 7-20-25 бағдарламасына қосымша қаржы бөліп, мерзімін ұзарту сұранысты қайта арттырады дейді. Ал сұраныс бар жерде бағаның шарықтайтыны нарық заңы. Айта кетейік, 7-20-25 бағдарламасына жалпы 1 триллион теңге бөлінген. Қазір оның 180 миллиард теңгесі қалды. Қаржы толық игерілген соң бағдарлама жабылуы тиіс. Десе де Ұлттық банк оны 2029 жылға дейін ұзарту жайын қарастырып жатыр.
Қазақ мұнайы енді Германияға экспортталмақ. Екел осындай келісімге келді. Қаралтының алғашқы партиясы Европа еліне келесі айда тасымалданат деп жоспарланған. Мұнай достық құбыры арқылы экспортталуы мүмкін. Қазір бұған қатысты түрлі техникалық мәселелер шешіліп жатыр. Бұған дейін еліміздің сыртқы істер министрі Мұхтар Тілеуберді Bloomberg агенттігіне берген сұхбатында Қазақстан Германияға жылына 5 миллион тоннаға дейін шикізат тасымалдауға дайын екенін айтқан. Ал Германия тарапы мұнайды санкция құрсауында қалған Ресейден емес, Қазақстаннан сатып алғысы келетінін хабарлаған болатын. Экономика жалтыр осындай, Ләйлә. Рахмет, Душан. Біз жалғастырамыз. Балаларға базарлық. Енді Атыраудағы мектептерде оқушыларға арналып, қаралтын өндірісінің қыр-сырын паш ететін қосымша сабақ өткізіледі. Білім бағытындағы қанат қақты бастаманы Ембі мұнайгаз акционерлік қоғамы өзінің ғасырлық мерейтойына орай жүзеге асырды. Зияткерлік жоба туралы тілшіміз Жандос Темірғали тарқатады. Ембі өндірісінің ғасырлық тарихынан сыр шертетін оқу анимациялық бағдарлама жобасы білім саласының мамандарымен бірігіп дайындалды. Оның игілігін 7-ші және 11-ші сынып оқушылары көреді. Бейнеролик мұнай тақырыбына қызығып жүрген Данаға да ерекше әсер қалдырды. Өте қатты ұнады. Біріншіден мұнай саласына қызығушылығым салмақты болғандықтан, өндірістік орындар, олардың маңызы, сондай-ақ қалайша біздің өмірімізге мұнайдың әсер етеді деген сұрақтарға мен өзіме жауап алдым. Бағдарлама анимациялық форматқа негізделген. Ол қысқа метражды 10 сериядан тұрады. Қабылдау жеңіл әрі ыңғайлы. Онда Ембінің қатпарлы тарихы мен мұнайшылардың қажырлы еңбегі, еліміздің өзге өңірлеріндегі қаралтын кеніштері туралы толық ақпарат беріледі. Неге жаңағы айтқандай мультипликация ретінде жасадық? Ол себебі қазіргі заманауи технологияға байланысты, заманауи көптеген әлеуметтік желілер соған байланысты біздің жаңағы балаларға қабылдауға да оңай. Оны манағы арғарай жан жаққа таратуда да оңай, сонымен көптеген адамдар осында, балдарымыз осында білсін деп шештік. Бағдарлама қаладағы 60-тан астам мектепке таратылады. Оқу жүйесіне келер жылдан бастап енгізіледі. Бұдан өзге ембілік мұнайшылар 100 жылдыққа орай танымдық бағытта тарихи портал жүйесін құрды. Онда Санкт-Петербург, Мәскеу, Алматы қалаларындағы архивтерден құнды деректер алынып, жинақталған. Жандос Темірғали, Өнербек Жаңабай, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Атырау. Қызылорда облысының бұл әлеуметтік экономикалық дамуы қарқынды. Мәселен, жыл басынан бері аймақта 12 білім, 6 медициналық нысан салынып, ел игілігіне берілді. Ал демеушілер есебінен балалар жылына орай 80 спорттық сауықтыру алаңы тарту етілді. Облысқа тартылған инвестиция көлемі биыл 350 миллиард теңгеге жетті. Оның 70% бюджеттен тыс қаржы көздері. Ең бірінші кезекте әлеуметтік нысандардың құрылысына басымдық беріліп, білім, медицина және мәдени спорттық барлығы 17 ғимарат бой көтерді. Әсіресе аймақтағы 4 апатты мектептің орнына жаңасы салынды. Өңірде оқушылардың санының өсуі динамикасы мен апаттық мектептерге талдау жүргізілді. Жайлы мектеп ұлттық жобасы аясында біздің облыста 15100 балаға арналған 21 мектептің құрылысы салуы бекітілді. Нәтижесінде 2025 жылы біз өңірдегі 3 ауысымды және апатты мектептердің мәселесін толық шешеміз. Денсаулық сақтау саласын жақсарту бағытында да игі бастамалар жүзеге асырылып келеді. Былтырдан бері Шалғайдағы елді мекендерде 9 заманауи амбулаториялық бекет салынып, ел игілігін көрді. Сондай-ақ ауыл медицинасына жаңадан 20 жедел жәрдем көлігі берілді. Ал Қазалы ауданының орталығында бір мезетте 250 адамға арналған көпсалалы емхана ашылды. Бұл биыл атқарылған жұмыстың бір парасы ғана. Жалпы өңірде денсаулық сақтау саласын дамытуға кешенді жоспар құрылған. Келесі жылы Қызылорда қаласында бір ауысымда 100 адамды қабылдай алатын емханасы бар, 300 төсектік көпбейінді аурухана құрылысы басталады. Алдымыздағы 3 жылда біз ауылдық жерлерде 27 дәрігерлік амбулаториялар мен медициналық пункттер саламыз. Сөйтіп, алғашқы медициналық санитарлық көмек объектілерінің проблемасын осы ауылдық жерлердегі түбегелі шешеміз. Спортта назардан тыс қалған емес. 11 елді мекенде салынып жатқан дене шынықтыру сауықтыру кешендерінің бірқатары пайдалануға берілді. Футбол жанкүйерлері үшін басты жаңалық, келер жылы облыс орталығында демеушілер есебінен әлемдік стандартқа сай жаңа стадионның құрылысы басталмақ. Қызылордадан Әділбек Сергілі, Нұрлыбек Нұрмахан, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Абай облысында Бәйтерек холдингінің еншілес ұйымы аграрлық несе корпорациясының жаңа филиалы ашылды. Шаруалар енді өз өңірінде ауыл шаруашылығы саласындағы мемлекеттік бағдарламалардың шарапатын көретін болады.
Аграрлық несе корпорациясының еліміздің барлық облысы мен үш ірі қаласында филиалы бар. Бүгін Абай облысында 19-шы филиал ашылды. Шығыс Қазақстан облысы құрамында болған кезде корпорацияның қолдауымен өңірде 20 миллиард теңгенің 15 ірі инвестициялық жобасы іске асырылған. Оның қатарында мал бордақылау алаңдарын құру, ет сүт өңдеу кешендері, тауарлы сүт фермасы жүйесін дамыту, асыл тұқымды шаруашылықтар желісін құру секілді жобалар бар. Бұдан бөлік 9 кредиттік серіктестікті қаржыландыру арқылы 900-ге жуық шаруашылық тиімді несиеге қол жеткізген. Негізі біз аграрлық несие корпорациясы Қазақстан бойынша алғанда 19 облыста орналасқан филиалдар арқылы 200-ден астам несие серіктестіктер арқылы қаржыландырамыз. Биылғы жылы 350 миллиардтан астам кредит берілді, несие берілді. Оның ішінде 13 мыңнан астам кішкентай қожалықтар. Аграрлық несие корпорациясы қолдаған жобалардың бірі Қазақ Асты Групп жауапкершілігі шектеулі серіктестігі. Зауыт тазартылмаған күнбағыс майын өндіреді. Өнімі ел ішінде, сондай-ақ Қытай, Өзбекстан мен Әзербайжанға экспортталады. Кәсіпорын басшысы Аграрлық несие корпорациясының агробизнес бағдарламасы арқылы тиімді шарттармен 6 миллиард теңгеге жуық несие рәсімдеп қымбат жабдық сатып алған. Қаржыландыру Қазақ Агро кредиттік корпорациясының несие беру арқасында жұмысымызды бастадық. Бүгінгі таңда Қазақстан мемлекетінде ең үлкен ірі май зауыты болып есептелеміз. Күніне 1000 тонна шемішкі дақылын өндіру мүмкіндігіміз бар. Жеңіл несиенің шарапатын көргендер көп. Жыл басынан бері кең дала, агробизнес және іскер бағдарламалары бойынша Абай облысында 3 миллиард теңгеге 186 жоба қаржыландырылды. Аймақтың шаруаларын қолдау келесі жылда жалғасады. Ержан Жақып, Серік Нұртаза, Қазақстан ұлттық арнасы, Абай облысы. Бүгін елордада үйдегі дәрігер жобасы бойынша жаңа емхана келушілерге есігін ашты. Бастапқы медициналық санитарлық көмек көрсететін мекеме заманауи жабдықтармен қамтылған. Білікті медицина мамандарынан құралған еңбек ұжымы бір күнде 500-ге жуық адамды қабылдауға мүмкіндігі бар. Астанадағы оң жағалаудың тұрғыны Ғайни Жамал Марқаева бұған дейін үйінен алыс жердегі медициналық мекемеде ем алған. Зейнеткер көп уақытын жолмен өтетін кездер артта қалды дейді. Бүгін үй маңынан ашылған емханаға келіп тіркеуден өтті. Ем шараларына жиі баратын ол жаңа емхананың ашылғанына дән риза. Бұл жер емделуге өте тиімді, жақын. Қай уақытта келсеңіздер пациент деп олай бұлай деп шеттетпейді, құшақ жая қарсы алады. Өзім осы жердің ең бір емделуші пациенттерінің бірімін, өзіме ұнайды. Бұл елордада ашылған жанұя емханасының 5-ші бөлімі. Халық тығыз орналасқан аудандардан ашылған медициналық мекемелерде 35 мыңнан астам адам ем алады. Ал жұмысын жаңадан бастаған бұл орталыққа 2,5 мыңнан астам адам тіркеліп үлгерді. 50-ден астам қызмет көрсетеді. Еліміз үшін профильдік мамандар жұмыс істейді. Біздің емханамыз қазіргі заманға сай барлық жабдықтармен жабдықталған оңалту бөлімі бар. Емханада күндізгі стационар жұмыс істейді. Тұз шахтасы мен лор комбайн сынды заманға сай жабдықтар ковидтен айыққандарды оңалтуға көмектеседі. Мамандар мұнда тұрғындар үшін қолжетімді әрі сапалы медициналық көмек көрсетуге барлық мүмкіндік бар дейді. Сәбит Әлдебай, Олжас Берікбаев, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Жаңа жыл қарсаңында Coca-Cola компаниясы қазақстандықтар үшін үлкен тосын сый дайындап жатыр. Мерекеге орай Coca-Cola қолтаңбасы бар жүк көліктерінің керуені елімізді аралайды. Ол 23-29 желтоқсан аралығында еліміздің 5 қаласы. Астана, Алматы, Ақтау, Қарағанды және Шымкент жолдарымен өтіп тұрғындарды қуантпақ. Жаңа жылдық көңілке әрқашан сенімен бірге. Осындай ұранмен компания қазақстандықтарға мерекелік сыйқырын әзірлеп жатыр. Керуен мейрам келе жатыр жаңа жылдық әуенінің сүйемелдеуімен қозғалады деп жоспарланған. Осыған орай Грэмми сыйлығының иегері Иманбек аталмыш әуенге ремикс те жазған. Керуеннің қозғалысын арнайы веб-сайт арқылы бақылауға болады. Бұл жерден сүйікті брендтен сыйлықтарды қалай алуға болатындығы жөнінде ақпарат бар. Ал әлеуметтік желілерде арнайы хэштегпен фотосурет жариялап және Coca-Cola аккаунтын белгілегендер үшін компанияның 20 жәшік сыйы ойнатылады. В преддверии Нового года компания Coca-Cola жылдың айтулы мерекесінде жақсы көңіл күй сыйлауды жалғастырып жатыр. Дәстүрге айналған науқан аясында сыйлықтар таратылып, компанияның дәмді сусындары берілді. Мәселен, Астанада жүк көлігінің мұздан жасалған мүсіні тұрғызылып, халықтың ол жерде естелікке суретке түсуіне болады. 2022 жылдың ерекшелігі әйгілі TikTok House, YOLO House және Beep House-тың Coca-Cola мерекелік керуеніне қатысуы болмақ.
Алматы мен Астанада жүк көліктерінің бірі жаңа жылдық қонақ бөлмесі түрінде безендіріледі. Онда танымал тиктокерлер шыршаны сәндеп, жастармен жүздесіп, көңіл күй сыйламақ. Фариза Мұсақызы, Ержан Жаңбырбай, Бауыржан Сәлмеке, ұлттық арна, Алматы. Жахан жаңалықтары. Украина президенті Владимир Зеленский бүгін Вашингтонға бара жатыр. Мұны ол твиттердегі парақшасы арқылы хабарлады. Украинада соғыс басталғалы Зеленский алғаш рет шетелге жол тартып бара жатыр. Америкалық журналистердің дерегінше Зеленский АқШ конгресінің алдында сөз сөйлеп президент Джо Байденмен кездеседі. Бұған дейін екі лидер 2021 жылы жүздескен екен. Қазір АқШ-тың заң шығарушылары Украинаға шұғыл көмекке шамамен 45 миллиард доллар бөлу мәселесін дауысқа салайын деп жатыр. Ауғанстанда былтыр билікке келген Талибан қозғалысы әйелдердің университеттерде оқуына тыйым салды. Мұны осы елдің жоғары білім министрлігі хабарлап отыр. Оның дерегінше жаңа шешім дереу күшіне енеді. Біріккен ұлттар ұйымының Ауғанстан жөніндегі арнай өкілі Роза Отынбаева бұл Талибанның халықаралық қауымдастықпен қатынасын қиындататынын ескертті. Осыған дейін шет мемлекеттердің үкіметтері мен ақш әкімшілігі Ауғанстан әйелдерінің білім алуына қатысты саясат өзгермесе, талибтер үкіметін мойындамайтынын айтқан.